Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев Тараз Кожа обып жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысшылармен кездесіп, кәсіпорын басшыларының есебін тыңдады. Қызметкерлермен тілдесіп, баландатқан мәселелеріне құлақ түрді. 2022 жылы зауытта 50 адам жұмыс істесе, қазір олардың саны 200-ден асқан. 61 жылға жуық тарихы бар зауытта соңғы жылдары шығарылатын өнім көлемі арта түскен. Бүгінде зауытта жұмысшылардың 70% әйелдер құрайды. Көбісі егде жастағылар. Олардың қатарында халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын жалғыз басты, көп балалы аналар, мүмкіндігі шектеулі жандар да бар. Осы салада 32 жылдай қызмет атқарып келе жатқан жанның бірі Жамбыл Герман. Аяқ киім кәсібіне бала кезден қызыққан. Жалақым да, жұмысым да, ұжым да ұнайды, дейді ол. Жылдан жылға жақсарып келеміз, планымыз да көбейді, айлық та көбейіп жатыр, рабочыларымыз да көбейіп жатыр. Бұрын тек қана бір 50-60 адам істейтін бастағанда, қазір 200-ден көп, грамота да беріп жатырлар, мақтау да, премия береді, жылдың аяғында подаркасы бар, ешқандай менің өкпем жоқ. Бүгінде өндіріс орнында былғарыдан жасалған 80 түрлі аяқ киім шығарылады. Олар негізінен әскерилерге, жұмысшыларға, ерлер мен әйелдерге арналған. Зауытта өнім көлемі өткен жылмен салыстырғанда 38% артқан. Фабрика жыл өткен сайын қанатын кеңге жайып келеді. Біз үшін сіздердің зауыттарыңыздың орны бөлек. Өйткен себебі жеңіл өнеркәсіп деген нарықтық экономика кезінде ең бір қиын салалардың біреуі. Оның үстіне сіздерде негізінен әйелдер жұмыс жасайды. Қазіргі таңда жеңіл өнеркәсіпті ұстап тұру деген оңай емес. Бірақ осы сіздердің мына басшылардың, қызметкерлеріңіздің көмегімен, қолдауыменен жұмыс істеп жатсыздар. Жаңа Шамықтар Кәрібайұлы айтты. Былтырғы жылы 38% 2020 жылмен салыстырғанда өсім болды деп, ол жақсы көрсеткіш. Әсіресе мына жеңіл өнеркәсіп үшін. Аймақ басшысы зауыттың жұмысымен танысып, кәсіпорын басшысының есебін тыңдады. Жұмысшылармен тілдесіп, баландатқан мәселелеріне құлақ түрді. Қызметкерлер қоғамдық көлік жарықтандыру мәселелерін көтерді. Қыстың суық күнінде қоғамдық көлікті ұзақ күткеннен тоңып қалатындарын жасырмады. Нөмірі 19-46 автобустардың жүру кестесі мен қызмет көрсету деңгейінің төмендігін алға тартып, 34 автобустың интервалы ұзақ екенін жеткізді. Бұл мәселе бойынша облыс әкімі қала әкіміне тапсырма беріп, қадағалауды тапсырды. Қала әкімінің сөзінше, ақпан айының соңы таман жаңа 40 автобус келу керек. Айгүл Пралиева, Ерболат Жаха, Жанни Бекбаев, 7-7 News.